2001 жыл ел тарихындағы мерекелі де белесті жыл. Қазақстан тәуелсіздігінің 10 жылдық мерейтойы тойланды. Осы жылы ақыштың Нью-Йорк қаласындағы 110 қабатты қос сауда орталығына жасалған лаңкестік әрекет өзінің жойқын қатыгездігімен бүкіл әлем жұртшылығының ашу ызасын туғызды. Бұл оқиға мұндай тағылық лаңкестік әрекетке бүкіл адамзат күш біріктірмесе болмайтынын ұқтырғандай еді. 3 қыркүйекте Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың елдегі жағдай және 2002 жылғы ішкі және сыртқы саясаттың негізгі бағыттары атты Қазақстан халқына жолдау жарияланды. Отан саяси партиясының 3 съезі өтті. Бұл саяси ұйым 16 аймақты біріктіріп, қатарына 300 мыңға жуық адамды мүшелікке тартқан елеулі саяси күшке айналды.